Астанада көп балалы аналар билікке талап қойды. Төрт құрлық чемпионатында күміс медаль алған мәнерлеп сырғанаушы Елизабет Тұрсынбаева елге оралды. Волонтер студенттерге қанша шәкіртақы төленеді? Үндістанда екі аяқты бұзау дүниеге келді. Осы және өзге де жаңалықтар алдағы уақытта Жениуста. Астанада көп балалы аналар билікке талап қойды. Конгресс-холл залына жиналған 100-ден астам адам әлеуметтік мәселелерін айтып, қала әкімімен кездесуді талап етті. Азаттық радиосының хабарлауынша, мұнда бүгін әкімдік өкілдері ашық есік күні шарасын өткізбек болған. Бірақ оған қала әкімі Бақыт Сұлтанов және оның орынбасарлары келмеген. Астана қалалық әкімдік өкілдері тек басқарма жетекшілерінің келетінін хабарлаған. Алайда жиналған топ әкімнің келуін талап етіп, ақыры көп балалы аналар жиынына Бақыт Сұлтанов өзі келді. Наразы топ көп балалы аналарға мемлекет тарапынан жәрдемнің аздығын айтып, жөргекпұлды өсіруді, баспана мәселелерін шешіп беруді талап етті. Бақыт Сұлтанов аудан әкімдіктерінің көп балалы аналардың шағымдарын жинауға кіріскенін, мұндай шағымдар арасында аналар бұған дейін айтып келген жәрдемақы мөлшерін көбейту мәселесі де барын жеткізді. Әкімнің айтуынша, бұл шағымдар үкімет жанынан құрылған жұмыс тобына тапсырылады. Мына конструктивті түрде, диалог конструктивті түрде қойылған. Сондықтан барлық әр мәселені жерге тастамай, барлық әр семьяның жай-күйі жағдайы қаралатын болады. Сондықтан осы жағдайда мен уәде беріп отырым, ары қарай тиісті бағдарламалар барлық әкімшіліктер, барлық Қазақстан түкпір-түкпірінде мына айтқан сөздеріңіз естілді. Сондықтан барлық жақта осындай тиісті шаралар қабылданып жатыр. Бақыт Сұлтанов баспана мәселесі бір күнде шешіле салатын мәселе емес екенін айтып, бірақ соған қарамастан билік үлескерлер мен апатты жағдайдағы үйлер мәселесін шешу үшін құрылған институттардан қосымша ресурстар тарту арқылы мәселені шешуге тырысып жатқанын жеткізді. Ол жиналғандарды сабырлы болуға шақырып, олардың сұрақтарын тыңдауға әзір екенін айтты. Біз жаңа кеше жұмыс тобын өткіздік, өзімізде жаңа елорда даму, елорда құрылысында инструменттер бар. Олардың барлығы бір мақсат. Проблемалық үйлерді проблемаларын шешу үшін жаңадан, мысалы үшін мына 10 мың бөлшектер проблемасын шешу үшін біз 15 мың қасына 15 мың жаңа пәтер салып, оларды нарықтан сатып, жаңа 10 мың проблемалық бөлшектердің мәселелерін шешетін жоспарлап отырмыз. Әкімнің сөзінен кейін залдағылар айғайлап микрофон беруді талап етті. Ал сәлден соң әкім жиыннан кетіп қалды. Залда қалған әкімдік өкілдері наразы топты тыныштандыруға тырысты. Еске салсақ, 4 ақпанға қараған түні Астананың Көктал 1 шағын ауданында жеке үйдің ауласындағы уақытша баспана өртеніп, бір отбасындағы 5 қыз бала опат болған еді. Осы оқиғадан кейін көп балалы аналар наразылығы күшейген. Тәртіп сақшыларының төбелесі түсірілген видеодан кейін 5 полиция ішкі істер органдарынан шығарылды. Бұл туралы Астана қалалық полиция департаментінің баспасөз қызметі мәлімдеді. Төбелескен екеуімен бой көрсеткен тағы бірнеше полиция, яғни 2 инспектор және жол патрульдік полициясының 3 қызметкері ішкі істер органдарынан босатылды делінген хабарламада. Тексеріс нәтижесінде жол патрульдік полициясының рота командирі қызметінен босатылғаны, ал жол патрульдік полиция басшылығының қатаң тәртіптік жазаға тартылғаны айтылды. Осыған дейін ішкі істер министрлігі желіде пайда болған видеоға байланысты қызметтік тексеріс жүргізіп жатқанын хабарлаған. Ведомствоның ресми өкілі Алмас Садубаев полиция қызметкерінің қызметтік тәртібін бұзатын кез келген жатқылықтың дұрыс емес екенін баса айтты. Полицейлер төбелескен видеоға қатысты қызметтік тексеріс жүргізіліп жатыр. Оларға және басшыларына заңда көрсетілген шаралар қолданылады, деді Садубаев. Төрт құрлық чемпионатында күміс медаль алған мәнерлеп сырғанаушы Елизабет Тұрсынбаева елге оралды. Әуежайдан түскен беттен алау мұз айдынына жол тартып, ізіне ерген жас спортшылармен кездесіп, сауалдарына жауап берді. Кішкентай спортшылар кездесуді ұзақ күтті. Елизабет Тұрсынбаеваны қаумалап орталарына алып, спортшыға сауалдарын қойды. Елизабеттің айтуынша, ол 5 жасынан бері мәнерлеп сырғанаумен айналысып келеді. Аталмыш спорт түрінен қысқа бағдарламасы ұнайтынын және ол ең үздік прокаттың бірі екенін атап өтті. Сондай-ақ төрт құрлық чемпионатындағы өнері туралы пікірін білдірді. Старт, конечно, был нелегкий, но готовились довольно
Тыңғылықты дайындалдым, дайындып оңаға соқпады. Қысқа бағдарламадан кейін 6-шы орында тұрдым. Бапкерін екеуміз жоғалтатын ештеңе жоқ деп ойлап, еркін бағдарламада төрттік секірісті жасадым. Әрине 2-шы орынды көтпеген едім, бірақ өте қуаныштымын. Қазір мен төрттік сатқылықпен жұмыс істеп жатырмын. Соңғы жарыста байқап көрдім, бірақ құладым. Жарыста алғаш рет орындап көрдім. Құла бұл қалыпты жайт, күрделі элемент не дегенмен. Әйелдер арасында әзірге ешкім орындаған жоқ, тағы да секіріп көремін. Сонымен қатар спортшы жас мәнерлеп сырғанаушыларға білікті және тәжірибелі спортшы болу үшін мынадай кеңес берді. Вообще это все состоялось довольно неожиданно. Бүгін сондай қиын күн болды. Таңғы 5-те Мәскеуден ұшып келдік. Ал бұл күтпеген кездесу болды. Соңғы сәтте ғана білдім. Осыншама адам келгеніне мені қарсы алғанына таң қалдым. Тосынсый болды. Жас мәнерлеп сырғанаушыларға ата-аналарын тыңдасын деймін. Олар жаман кеңес бермейді. Ата-аналар әрқашан өз өмірлерін балаларына арнайды. Балалар мұны бағалауы тиіс. Естеріңізге сала кетейік, ақыштың Анхайм қаласында төрт құрлық чемпионатында қазақстандық Элизабет Тұрсынбаева қос бағдарламаның қорытындысы бойынша 207,12 ұпаймен күміс медальға ие болды. Астанада жастар жылына орай Шабыт өнер университетінде Роза Рымбаеваның қатысуымен шеберлік сыныбы өтті. Аталмыш шараның мақсаты өнер жолындағы өскелең ұрпақты шыңдап, білімін жетілдіру. Осыған орай Роза Қуаныш қызы өнерде жүрген жас студенттерге кеңестерін айтып, өмірлік тәжірибесімен бөлісті. Менің бұл болашақ жастарға айтайын деген ойым, көп оқыңыздар, көп ізденіңіздер, көп үйреніңіздер. Сонда нағыз шебер боласыздар. Осы мен оқуды бітірдім, болды маған, мен бәріне дайымын деген әртіс, ол ешқашанда өспейді. Кәсіби маман ретінде өмір бойы ізденумен жүру керек, үйренумен жүру керек. Шара аясында университеттің жас әншілері түрлі әндерді орындап, әрқайсысы Роза Қуаныш қызының бағалауын естіп, көңілдері марқайып қайтты. Сегодня самое главное, мы будем слушать песни. Роза Қуаныш қызының қатысуымен өтіп жатқан шеберлік сыныбы біздің университеттің студенттеріне өзіндік мотивация береді деген ойдамын. Себебі атақты әншіден баға алу ол бір ғанибет. Десек те, аталмыш шарадан кейін жас студенттер алға қойған мақсаттарына жаңа бағытпен жетеді дегеніне кәміл сенемін. Шеберлік сыныбының соңында Роза Қуаныш қызы өзінің репертуарындағы әндерді орындап, студенттердің қошеметіне бөленді. Сонымен қатар университет тарапынан Роза Қуаныш қызына профессор атағы берілді. Білім және ғылым министрі Ерлан Сағадиев волонтер студенттерге шәкіртақының қалай төленетінін айтып берді. Министр 2019 жылдың жастар жылы болып жарияланғанын еске салды. Министр 2019 жылдың жастар жылы болып жарияланғанын еске салды және әлеуметтік студенттік кредит жобасы іске асырылатынын жеткізді. Аталған жоба аясында студенттер волонтерлік қызметке тартылады. Қысқаша айтсақ, студенттерге келісілген пәндер бойынша екі түрлі ваучер ұсынылады. 2 және 5 кредиттік ваучер. Бұл 20 немесе 50 сағаттық волонтерлік қызмет және сағатына 1000 теңгеден төленеді. 3 жылда жобаға қатысатын студенттер санын 20 мыңға жеткізуді жоспарлап отырмыз, деді Ерлан Сағадиев. Министрліктің хабарлауынша, әлеуметтік студенттік ваучер төмендегі бағыттар бойынша әлеуметтік пайдалы қызметпен айналысатын студенттерге беріледі. Олар инклюзивті білім беру, қазақ тілі, ағылшын тілі, компьютерлік сауаттылықтан қосымша сабақ беру, девианттық мінез-құлқы бар кәмелетке толмаған балалармен жұмыс істеу, ауылдық және спорттық клубтарды ұйымдастыру және егде жастағы адамдармен әлеуметтік жұмыс. Үндістанда екі аяқты бұзау дүниеге келді. Фермер Каллапа Кумбар екі аяқты бұзаудың енесі емізбей қояма деп қорқады. Жануар өз бетімен жүре алмайды, тіпті аяққа тұруға тырыспайды да. Сол себепті ер адам бұзауды бөтелкемен қоректендіріп жүр. Болашақта фермер бұзауды екі аяғымен жүруге үйреткісі келеді. Алайда қазір жануар адамдар ұстап тұрғанда ғана бір сәтке тепе-теңдік сақтап тік тұрады. Айта кетейік, сиыр Үндістанда қасиетті жануар. Аңыздар бойынша тілектерді орындайды. Сол себепті халық оны құрметтейді. Деп тамақтандыры қоғамдық орындардан қумайды. Сонымен қатар үндістандықтар сиырдың етін жемейді. Әзірге осы, ал сіздердің бізбен бөлісетін жағымды жаңалықтарыңыз болса, төменде көрсетілген электронды адреске жолдасаңыздар болады.